Астаналықтар, қар жаумасын деп тілеңіздер. Жанармайдың қымбаттауынан қалада биыл қар тазаланбай қалуы мүмкін. Үйкені 300-ге жуық жүк көлігі жұмыс істеуден бас тартып отыр. Айтуларынша төленетін ақыдан шығын көп. Былтыр алғашқы қарда көшелерді тазалай алмай, премьер-министрдің өзі үкімет отырысына кешігіп келгені ұмыт бола бастағандай. Қар жаумайды. Мәселенің бәрі қар шығарушылардың бір сағат жұмысына төленетін 3200 теңгеде болып тұр. Түйткілдің басын ашып алу үшін наразы топтың бір бөлігі Астана тазалық басшысымен кездесуге кеңсеге кірді. Артынан ұмтылған бізді күзетшілер тоқтатты. Бізге жабық жиында басшының айтқанын жүк көлігін жүргізушілер өздері түсіріп алыпты. Директор көңілге қонды жауап айтпаған. Бұл мәселені мен қала деңгейінде көтеріп жатырмын. Бүгінгі таңда қызметке төленетін ақының көлемі белгіленбеді. Қала билігі біледі, қарастырып жатыр. Толымды жауап естімеген топ содан кейін шенеуніктердің пікірін білмекке әкімдікке барды. Жүргізушілердің жиналғанын полицейлер жеткізсе керек, жауапты басқарма басшысы тілдесуге шықты. Үлгерген жағдайдың өзінде біз 8 рейс жасағанда 100 литр солярка жағамыз аға. 3200 теңгені 8-ге көбейткенде 25600 теңге ақша шығады. 25600 теңге шығады. Содан 100 литр соляркан алып тастайтын болсақ, біздерде 22000 теңгені біз ГСМ жасаймыз. Содан қалатыны 3600 теңге аға. 3600 теңге кімнің? Бәрінің осы жерде тұрғандардың бала-шағалары бар. Бастарында несиелері бар аға. Жүргізушілер арадағы делдалдар үстімізден жолын жиып отыр деді. Сондықтан олар әкімдіктің Астана тазалыққа қанша қаржы бөліп жатқанын білмек болды. Алайда басқарма басшысы нақты санын айтылмады. Тек жыл сайын қаланың қарын тазалауға 6-7 миллиард теңге бөлінеді деді. Шенеунік делдалдардың мәселесі өзекті екендігін де жасырмады. Әкім тапсырмасымен бір жылдай айналысып отырмыз. Жаңа сіз айтқандай пассивтер болмасын деп. Бір жылды. Енді 15 жыл айналысқан үйреніп қалған ғой барлығы бір-біріне. Шын ғой енді міне. Солай ма? Бір жыл болды өзі. Соған схемасын, дұрыс схемасын тауып отырмыз да, неге десеңіз, мына бөлінген ақша қызмет жасаған адамға жетсін деп. Алайда атқамінер биыл баға осы 3200 теңгеден көтерілмейді деп кесіп айтты. Келер жылғы соманы белгілеу үшін ақылдасайық деп жүк көлігінің жүргізушілерін ертең қабылдауына шақырды. Наразы топ болса, шұғыл шешім табылмаса, қар жауғанда жұмыс істемейміз деп отыр. Шықпаймыз деп тұр міне. Осы жерде жиналып тұрған жігіттер бәрі шықпаймыз дейді. Енді оны бәрі айтып тұр. Жаңа жылдан кейін бағаны шамамен қанша КАМАЗ бұл? Сіздер айтып. 300 КАМАЗ айтып тоқтайсыз. Бақтыгүл Әлібай, Дидар Елеуов, Информбюро, Астана.